Assalamu alaikum ardaqta alemet, kürmetli görmendir, bugün bizde suhbatta Sayram Audanına qarastı Külken Tauldıq Okurugunun akimi Yuldaş Ötkürjan Apbasqan ulu. Ötkürjan Apbasqan ulu, jalpı osu eldi mekende basqarıp oturganınızda 2,5 jılğa juq uaqt bolğan ekin, jalpı eldi mekende özünüzge qarastı, yani Külken Tauldıq Okurugunun qarastı 7 eldi meken bar. 7 eldi mekende qanday jumıstar jasalıp jatır, jäne jasaluğa tiyiş jumıstardıñ barısına toktala ketseñiz. Жақсы, құрметті көрермендер, бізде 7 елді мекен бар. Ол елді мекендерін атап өтетін болсақ, бұл Көлкен таулы, Ақсу абат, Шапраш таулымыз бар. Молыбай Уразалип ауылымыз, Теспе ауылымыз бар. Одан бөлек Қосбұлақ, Қанқорған ауылдарымыз. Көптеген ауылдық округімізде жұмыстар бол, мемлекет бюджет есебінен атқарылған жұмыстар өте көп. Жақсы жұмыстар атқарылды дегенмен алдағы қойылған мақсаттарда атқарылу қажет болған жұмыстарда жеткілікті. Енді бір атап өтетін болсақ, жол мәселелері бойынша бізде 2021-2022 жылдарға көшелеріміз, біраз көшелеріміз асфальтталып, жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оны атап өтсек, 21 жылда Ақсу абат ауылымызда Тұмар көшесі, Советтер Тұйық көшелері асфальтталып өтті, ол жалпы құны 76 миллионға сметалық құны. Одан бөлек осы 21 жылға Қосбұлақ ауылымыздағы Дүйсебаев көшеміз асфальттады 1,5 километр, 1500 метрге. 22 жылда жол жөндеу жұмыстары үшін тағы да 22 жылы аудандық бюджет есебінен Оразалиев ауылымыздағы Құлатай көшеміз, Жамбыл көшеміз, Мәңгілік ел көшелеріміз асфальт жол жөндеу жұмыстары өткізілді. Ақсу абат ауылымыздың Жастар көшесі. Жұмыстары жақсы, сапалы, бәрі бітіріп, халықтың пайдалануға берілді. Енді сол жол мәселесіне келгенде, биылғы да сол аудан басшыларына, облыс басшыларына үлкен рахметімізді айтамыз. Осы Сайрам ауданындағы Көлкен ауылдық округіндегі жол жөнделген жұмыстарының пайызы төмендіктерін бәрін есепке ала отырып, ауылым ел бесігім бағдарламасы аясында қомақты жол жөндеу жұмыстарына бізге осы 23 жылға қаржы қарастырылған. Ол қазір конкурстың аяқталған соң, жеңімпаз анықталғаннан кейін жұмыстар басталады деп күтіп отырмыз. Енді оны атап өтетін болсақ, жалпы құны 452 миллион теңгелік сметалық құны. 9 көшеміз асфальттанатын болады. Ол 22 жылы осы қаражат қойып беріліп, қазіргі күнде конкурс жұмыстары жүргізіліп отыр. Оларын атап өткенде бұл Көлкен таулымыздан осы Нұрлы жол көшеміз, Орталық көше, Түркістан Тұйық көшесі бар. 41 миллион сметалық құны. Одан бөлек Жантақсай аумағымыздағы Жантақсай көшесі бар. Ол да Көлкен таулында. Ол да жөндеу сол 3 көше Көлкен таулынан бітірен болады. Одан бөлек Ақсу абат ауылынан сол Советтер Тұйық көшесі, Тастақ көшеміз, Келешек көшелеріміз 3 көше ояқтан да істелетін болады. Одан бөлек ең енді сол көшелерінің үлкен боп есептелетін ұзындығы 5 километр Қосбұлақ ауылымыздағы Пақтызаптар көшеміз. Ол сметалық құны 118 миллион құраған. Ол көшеге қойылған Дихан Баба көшесі, Сабир Рахим көшелеріне осы асфальт жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады биылға, 23 жылға. Одан бөлек осы біздің Қанқорған, Қосбұлақ, Теспе елді мекен, Теспе, Молыбай, Оразалиев елді мекендерімізде сол 20-21 жылдарға осы газ құбырлары барлығы жұмыстары бітіріп, табиғи газдан пайдалануға халыққа берілген. Енді сондан қалғаны бізге Көлкен таулы, Ақсу абат, Шапрашты елді мекендеріміз. Шапрашты елді мекенде газ құбырлары құрылысы толығымен біткен, аяқталған. Ол енді газ, табиғи газ қосып беру, сол Ақсу абат ауылымыздың газ құбырларымен бірге қосылатын болады алдағы уақытта. Енді биылғы, бұл 2021 жылға 125 миллион қаржы қойылған Көлкен таулына. Ақсу абат ауылына 144 миллион қойылды, қаржы сол қаржыға жұмыстар жүргізілді. Ал 22 жылға осы Көлкен ауылына 395 миллион қаржы қойылып берілді.
сол мемлекет бюджет эсебинен Аксаобат ауылымызга 225 миллион каржыга газ құбыры курулушу жүргүзүлдү. Энди сол жалпы куну энди айтып өтүп кетсек, ос Көлкент ауылынын газ құбырлары үшін сметалық құны 2 миллиард 400 миллионды құрайды. Ол үлкен қаржы болғандықтан ол республика облыстық бюджеттерден қарастырылып отыр. Сол биылға 2023 жылға қазірде жұмыстар атқарылып отыр. 600 миллион қаржы Көлкент ауылына қойып берілген. Ақсабат ауылына 100 миллион теңге қаржы қойылған. Ол одан бөлек енді ауыз су мәселесіне тоқталып өтетін болсақ, 2021 жылда осы Теспе елді мекенімізді су мұнарасы, жаңа трансформаторлар, жаңа су насостары қойылған, ауыстырып берілген, ауыз су сапасын арттыру мақсатында. Одан бөлек Қанқорған ауылымызға да сондай жаңа су мұнарасы, трансформатор, жаңа насостар қойылды. Шапрашты ауылымызға да бір көшеміз су білен қамтылмаған болатын, оған да бюджет, аудандық бюджет есебінен қаржысы қойылып, су мұнаралары жаңартылып, жаңадан су құбырлары тартып берілді ол Айшуақ көшесіне. Кейін Қосбұлақ ауылымызда да сондай жаңадан су мұнаралары бәрі жаңартып берілген болатын 21 жылға. Ал енді осы 23 жылға тағы да ауыз су мәселелерін шешу мақсатында осы әкімшілік тарапынан сметалық құжаттар дайындалған. Ол дайындалған құжаттарымыздан осы Көлкент ауылымыздың Үштөбе көшесінде енді ауыз су мәселесі сәл ауыл тұрғындарының үй санының көбеюіне байланысты туындаған болатын. Оған сол аудан басшылығына үлкен тағы рахметімді айтып өтемін. Көлкент ауылы Үштөбе көшесіне осы жаңадан су мұнарасы қазба жұмыстары үшін сметалық құны 22 миллион болатын қаржысы қойып берілді. Ол конкурсты қазір конкурс нәтижесі нақты болғаннан соң жұмыстары басталады. Күтіп отырмыз енді. Оны 22 жыл құралым. Одан бөлек Қосбұлақ ауылымыздағы Ашыбұлақ көшемізде 68 тұрғын тұратын, оның ауыз су мәселесі ол жаңадан жаңа құрылыс есептеледі. Енді 2008 жылдарда бөліп берілген жер учаскелері. Сонда 68 абонентімізге сол жаңадан су мұнарасы, жаңа трансформаторы, қазба жұмыстары үшін 24 миллион сметалық құны. Оны да осы биылға 23 жылға қаржысы қойылып, конкурс нақтыланған соң бітетін болады. Одан бөлек Қанқорған елді мекенімізде енді бұрын істелінген су құбырлары бар, бірақ дегенмен колодец дейміз, колодецтан суға толып, сәл ескіруіне байланысты 26 миллионға сметалық құжат дайындалған болатын. Осы әкімшілік тарапынан соған қаржысы қойылған, оның ішінде сол су құбырын ауыстыру үлкен трассадағы. Одан бөлек счетчиктерді, су есептегіштеріні бәрін сыртқа шығару жоспарланып отыр. И тағы жаңа су мұнарасы қазба жұмыстары үшін қойылған жалпы сомасы 52 миллион қаржыға. Ол 23 жылға осы конкурс тәсіл біткен соң, жеңімпаз анықталғаннан кейін жұмыстары басталатын болады. Одан бөлек енді бізге 22 жылда бұл көше жарықтандыру мәселелерге осы жергілікті бюджет есебінен ауыл тұрғындарының қатты сұранысына сәйкес Ақсуабат ауылымыз бар, онда Қарабұлақ көшесі. Ол енді асфальт жолдары жаңартылған соң көбірек Қарабұлаққа қатынайтын, Шымкенттің қатынайтындар осы біздің көшеде қатынайтын болатын. Соған біз 8 миллион 100 мың сметалық құныға 21 жылда қарыз қойылып, көше жақтан тұр жұмыстары өткізілді. Оның ішінде жаңа трансформатормен бірге пайдалануға берілген бүгін күнді. Одан бөлек Шапрашты ауылымыздың кіреберісіне сол жетпей қалған жеріне 7 миллион 100 мың теңгелік сметалық құны жаңа трансформатор бар ішінде 800 метрге көше жарықтандыру жасап бергеніміз пайдалануға тапсырылған ол. Одан бөлек енді биылға көше жарықтандыру бойынша осы Нұрлы жол көшемізге жергілікті бюджет есебінен 5 миллион 100 мың сметалық құны қойылған. Жеңімпаз анықталды. Бүгінгі күнде келісімшарт түзіліп отыр. Келісімшарт түзілгеннен кейін сол жұмыстар атқарылатын болады. Қанқорған ауылымыздағы Совет Мұханов көшесі дейміз, ол көшеде сол
жарттандыру жумыстары үчүн карыз коюлуп, жергиликтүү бюджет эсептен оган да жеңипаз аныкталды бүгүнкү күндө. Осы 2 ай көлөмүндө сол жумуштар аткарылып, халкка пайдаланууга берилетин болот. Энди сол жети элди мекенибизде энди Osa ne deyimiz, ortalık ülken köşe, mektepten kası, bir barlık elde mekendilerimizde köşe jaktan duru bitken bolatın. Osa bir kospulak aulumuzdağı Paxta Zarptar köşemiz kalıp ketken bolatın. Audanlık başlarına da rahmet, o simetalık konu 27 milyon bolatın. Audan büjet esebinden biyılğa uje karız koyulup, jeñipaz anıktaldı, jeñipazdı anıktalıp. 2,5 kilometrge köşe jarktan duru jumustarı jürgizetin bolat osu 23 jılga. Odan aldın 20 jılda 700 metrge istep berilgen, endi uzundugu 5 kilometr osu Paxta Zarptar köşemizde. Endi elektr jüyelerin sapasını arttıruu boyunca da osu Şapraşta aulumuzdagı Ayşuak köşesine elektr жүйелер тартылды, жаңа трансформатор қойып берілді. Аудан бюджеті есебінен енді сол бір ай көлемінде қосып пайдалануға тапсыру қарастырып отырмыз. Түсінікті. Жалпы әлегіндегі инфрақұрылым жүйесіне тоқталдыңыз ғой. Соның ішінде ауыз су мәселесіне келсек. Көлкент елді мекеніне қарасты ауылдарда ауыз судың әлегіне түскен азаматтар да бар екен. Бұл әлеуметтік желіде бірнеше рет тараған болатын. Жалпы бұл мәселе қаншалықты шешім тапты және қалай шешілді? Қашан шешілді? Ол да әлеуметтік желіге түскендер дұрыс. 2021 жылда енді соны айтып кетсем, жергілікті бюджет есебінен осы бізде Алмазар аумағында жаңа құрылыс аумағы енді 150-де тұрғындарымыз, отбасылар тұрады ол жерде. 2021 жылы солай қарап отырып, біз жергілікті бюджет есебінен 12 миллион сметалық құны, 12 миллион теңге. Соған қарыз қойылып, жаңадан су мұнарасы, жаңадан насостары мен осын біз 150 адамға сумен қамтып бердік енді. Енді баяғы айтып өткендік, 2023-ке де тағы да осы Үштөбе көшесіне де су мұнарасы қойылатын болады. Судын қамтуу мәселесі шешіледі деген ойдамыз енді. Енді инфрақұрылым деп дұрыс айттыңыз, бізде 2016-2018 жылдарда негізі ауыл тұрғындарының талабына кезектілігіне сәйкес жеке тұрғын үй құрылысы жер учаскелері бөліп берілген. Енді ол жер учаскелерді қазір көптеген үйлер уже салынып, адамдар пайдаланып отыр. Соған байланысты жаңа құрылыс аумақтарымызда ондай ауыз су мәселесі туындап жатқаны рас. Соған кезең-кезең билен осы жергілікті бюджет есебінен қойдық 21 жылда, енді 23 жылға тағы осы аудан бюджет есебінен қарыз қойып берілген, алдағы уақытта шешіледі. Одан бөлек біз Қосбұлақ ауылында 24 гектар жаңа учаскелер 2017 жылда бөліп берілген болатын. Оған инфрақұрылым жүйелерін тарту үшін оның ішінде жол, ауыз су мәселесі, газ, электр жүйелері, жол мәселелері бары қойылған. Ол мемлекеттік сараптамадан өтіп, бүгінгі күнге қаржы құрылысы үшін қарыз қарастыруға ұсыныс берілді. Одан бөлек Молыбай Оразалиев ауылымызда 10 гектар жер учаскесі осы 2017 жылда берілген болатын. Оған да тура сондай ауыз су, газ, электр жүйелері, жол мәселелері, инфрақұрылым құжаттары толығымен тапсырылып, мемлекеттік сараптамадан бүгінгі күнге өткен, алдағы уақытта құрылыс жұмыстары үшін қаржы қарастыруға ұсыныс берілетін болады. Электр бағаналарының тозығының жетуі. Бүгін таңда елді мекенде біршама ауылдарды аралап шықтық. Оның ішінде электр бағаналарының тіпті құлап жатқанды көзім шықты. Дұрыс, ондай бізде де өзекті мәселе бар. Біз қазір жеті елді мекенден атап өтетін болсам, Теспе, Ханқорған ауылдарымызда толығымен электр бағаналары ауыстырылып біткен уже. Енді қатты Ақсуабат, Шапырашты, Оразалиев ауылдарында 50% дейміз, 50%-ға жартылай ауыстырылған. Ең қазір қажет болып тұрған мәселе осы Көлкент, Қосбұлақ ауылдарымызда осындай ауыстыру мәселелері өте қажет айтады. Біз жақтан көптеген ұсыныста қатты жолданып отырмыз енді. Бірақ бізге осы 2023-2027 жылдарда енді электр жүйелерін
tarату мекемесининки кызметинде болганларды өздөрү инвест жобо аркылуу ауыстырып беребиз деген жообун алып отурмуз. Одан бөлөк энди быйылга 85 миллион теңгелик осындай электр бағаналары и трансформатор жаңадан трансформатор коюуга сметалык кужаттар дайындап отурмуз. Onun içinde Көлкент ауылынын өзүндө 35 миллионга сол 200 дан асталбасы электр бағанасы и электр трансформатор сип кабели менен сметалык кужаттар дайындап алдагы убакта ушуну беретин болабыз. Одан энди мындай экстренный баягы сиз айткандай кулап аткан столбаларга бар электр жүйөлөрү бирлесип отуруп уларды шаркыратып уларды жөндөп отурган жайлар да бар. Элди мекенди көркөйтүп көгалдандыруу жумуштарына токтолайкыш. Жалпы көктөмгү мезгилде кандай жумуштар жүргүзүлөт? Сонун менен катар мына бейберекет чачылган кокустарды тазалоо жумуштары канчалыкты жүргүзүлүп жатат? Энди биздин элди мекенде өздөрүңүз да аралап көргөн болсоңуздар керек, баарлык элди мекендерибизде жакшы жумуштар казыр жүргүзүлүп отурат. Тазалыгы да жакшы, өзүм де айланып көрүп отурам ал нерсени. Тазалык жумуштары жолго коюлган, бизде көркөм аймак мекемеси жеңимпаз аталган конкурс тасылы менен осы көркөм аймак мекемесинен тазалык жумуштарын жүргүзүп отуп, и сонун менен бирге бул ауыл тургундарынан да тасмалдоо мусорун алып кетүү жумуштарын өз мойнуна алган. Эки жактында 30 кул кокустарда и осы ауыл тургундарынын кул кокустары чыгарып аткан. Энди жасыл аймак боюнча бизде да өтө жакшы жумуштар жүргүзүлгөн. Энди осу облус акимдин шаткал бардарылмасы боюнча 2017 жылы салынган саябагыбыз бар. Осы шыгыбетти көрсөңүздөр болот. Соган быйылга шырша агач көшөттөрү бир 700'ден жүрүп агач көшөттөрү отургузулду быйылдын өзү көктөмгү мезгилинде. Энди муну акимчилик алдына алып отургуздук. 30 шырша осы одан бөлөк биздин ауыл тургундарыбыз өтө жакшы эмгектенип осу зыраттарыбызга да жакшы асар жолу менен көптөгөн агач көшөттөрү отургузулган. Энди көрүп чыгабыз десеңиздер, аны да көрсөтүү мүмкүн болот. Ал мисалы үчүн Кош Булак атап өтөтүн болсом, 1000'дан астам агач көшөттөрү отургузулган. Аксуу абат ауылыбызда да туура ошондой 700 агач көшөттөрү отургузулуп койгон. Одан бөлөк осу Көлкент ауылыбыздан чыга, Теспеевден чыга бериске да агач көшөттөрү отургузулган. Жалпы эле күндөгү айтып кеттиңиз го, өзүңүз әлеуметтік экономикалық даму боюнча да маселелер бар деп. Жалпы бүгүнкү таңда Көлкент ауылдык округунун әлеуметтік экономикалық даму деңгээи кандай? Бизде жалпы экономикалык деңгээй жакса, ауданга караганда бизде 6-9% курайды. Эми кедейчилик азыр бизде әлеуметтік жагдай төмөн деп мемлекеттен жардам алып отурган ауыл тургундарыбыз саны. Энди тагы да осы жаңадан берилген 2.5% осы кредит несие берүү маселелерин да карап отурмуз. Энди алдагы убакта оган да СПК куруу, тагы ауыл тургундарын жумуш менен камтуу максатында биз аудан башчыларына чыгып осы жоспарыбызда бар сол бир 200 адамга осы несиени жумуштарын жүргүзүп алар алатын болсо өздөрүн жумуш менен өзүн өзү камтыйтын деген ойдо отурмуз энди бүгүнкү күндө. Президенттің тарапынан жалпы азаматтардың, жалпы әкімнің жұмыс істеу қорытындысы азаматтарды жұмыспен қамтумен бағаланды деген болатын. Дұрыс, өткен 2022 жылы қанша азаматты жұмыспен қамти алдыңыздар және қанша кәсіпорын ашылды? Бізге 2022 жылда 4 кәсіпорын ашылған болатын. Одан бөлек бізге берілген жоспар бойынша 100 адам жумушмен камтуу айтты, биз онун баарын 100% орундадык. 103 адамды жумушмен камтылган биздин ауыл округ боюнча. Кандай жумуштарга тартылды? Энди осу акимчилик тараптан да тартылган жумуштар болду. Мына коомдук жумуштарга тартылды. Одан бөлөк түнкү сыйхымыз бар Аксуу абат ауылыбызда оган да 30 адам тартылган осу жумуштар менен аткарып отурган. Одан бөлөк мороженый цехибиз ачылган Көлкент ауылында оган да тартылды и кафе ачылды мына классик атоо менен жакшы бир тойкана сыяктуу кафелер ачылган оган тартылды. Одан бөлөк мына шлакоблок дейбиз го, курулуш материалдарын чыгазатын
3 tanası yakışılığa özü, Көлкен тауын. Солардың барлығына жұмысшылар тартылып, жұмыспен қамтылып отыр. Жағдай төмен қатшы отбасы бар? Жағдай төмен қазіргі күнде 258 отбасылар алып отыр. Енді оларды өткен жылы оларында грант білен алғандары болды. Қаржылай несе алу жолымен де осындай өз-өзін жұмыспен қамтылып білен осылар азайып отыр енді жылдан жылға бізге. Енді қазіргі уақытта бірінші квартал енді сал көбеуі мүмкін. Арқара уже бізде Көркен Таулы округінде енді ауыл шаруашылығы негізгі халқымыздың жұмыс атқаруы, табысы ауыл шаруашылығына қарастырылған. Ол уже екінші кварталдан, уже екінші 90-дан төмендеуі күтілуде енді өзіміз жоспар бойынша. Өткіржан Алпасханұлы, жалпы өзіңіздің қызмет жолыңызға келсек, сіз тұрғындармен қаншалықты тығыз жұмыс жасайсыз? Енді тұрғындармен біз күнделікті кездесудеміз. Одан бөлек президентіміз сол Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жарлығы бойынша 90 сайын кездесуге шығып тұрамыз. Одан бөлек енді кешке туындап қалатын мәселелер, пада шығу мәселесі, жол мәселесі, оларға да бізді қазір барып жиналыстарын өткізіп, мысалы үшін қазір газ құбырлары бойынша да мәселе туындап қалады. Ол мүмкін ауыл тұрғындары осындай жиналып қалды, мына мәселе туындайды дейді, оған барамыз, өзіміз мамандармен қатысып, ауыл билеріміз бар, белсенді қатысып отырған. Төбе биіміз бар, Молдыбайға. Енді депутаттарымыз мына сайланып алды, депутаттармен бірге бәрін ақылдасып, аса жолмен мүмкін болса, тез бітетін жұмыстар аса жолмен, жоқ мемлекет қаржысына істелу қажет болғандарын сметалық құжаттарын істеп осындай бір жұмыстар атқарып отырмыз енді. Түсінікті. Президенттің тағы бір тапсырмасы бар. Әкімдердің тұрғындарға жақын жерде орналасуы қажет деген. Түкпір бөлмеге тығылуыңыздың себебі неде? Бұл жерге арабаға таңылған азаматтардың кіре алмайтыны белгілі. Олардың да мәселесі бар. Жоқ, оған мен толық қосыла алмаймын. Себебі дұрыс, енді мынау ыңғайлы болғаннан кейін жиналыстар өткізетін болған кейін осы бөлмеден, астында ондай бөлмелер жоқ, енді мамандарымызға бөліп берілген. Сол әрқашан есігіміз ашық көріп тұрсыз, ешкім кірмей қалып, тоқтап қалу мүмкін емес. Бәрі есік ашық кіріп, көптеген осы бізде жеті елді мекен болған соң күнделікті күнара ауыл тұрғындарымыз, ауыл билерімен бірлесе отырып, келет мына осы көріп тұрған жайда отырып, осы жерде ақылдасып, егер қажет болса, барып төбесінде көрсетілген мәселені барып көру қажет болса, оны барып көреміз енді. Біз енді көбірек қазіргі уақытта ол бөлмеде отыру емес, көбірек көшеде жүру жұмыстары жүргіземіз. Әлі күндегі арбаға таңылған азаматтардың әлеуметтік мәселелері болуы мүмкін. Олар бұл жерге жете алмайды. Біз өзіміз түсеміз, ол кезде өзіміз барып көреміз. Оған бір бөлме ажыратқанбыз, ол біз түсіп, сол жақта қабылдау бөлмесі бар. Қабылдау бөлмесі бар ондай оларға. Тактильный дорожка дейді, олардың бәрін көрсетіп қойғанбыз осындай. Елді мекендегі, әлігіндегі жаяу жүргіншілерге арналған жүріп тұру аяқ жолдарының барлығы арбаға таңылған азаматтарға ыңғайлы ма? Енді аяқ жолдарымыз біраз істелінгендері бар. Олар бір шамасының талапқа сәйкес келмейтінде көрдік. Шамаға талапқа сәйкес келмейтіндерінде оны да қайтадан істеп, оны дұрыстап әкеп отырмыз. Болмағанға сметалық құжат жасап отырмыз. Енді сол жерде тоқталып өтсем, мына аяқ жол осы үлкен көше Қосбұлақ ауылы Партизаттар көшесінде болмай қалған. Енді басқа елді мекендеріміз де бар. Ол Оразалиев, Қанқорған, Теспе елді мекеніміз, Көлкен, Ақсуабат елді мекендерімізде аяқ жол істелінген. Шапырашты елді мекендерімізде осы Қосбұлақ ауылымыз қалып кеткен болатын. Оны біз 22 жылда 1200 метрге істедік. Енді осы үнемдер қаржы есебінен тағы қойып, осы биылға жеңімпаз анықталып қойған аяқ жолға 2023 жылға тағы 550 метрге осында аяқ жолына тағы жалғастырып беретін боламыз. Әкім болғаныңызға 2,5 жыл уақыт болды. Жалпы 2,5 жылдың ішінде өзіңіздің жоспарыңыздың қанша пайызын орындай алдыңыз?